Бес баланың анасы Гүлназ Есенәлиева күйеуінің бақилық болғанына әлі күнге дейін сене алар емес. Әйелдің айтуынша 24 қарашада 40 жастағы күйеуінің кеуде тұсы шаншып мазасы кеткен. Келесі күні ол келіншегін жұмысына қалдырып, өзі тексерілуден өту үшін ауруханаға кетіпті. Бір сағаттан кейін дәрігерлер Гүлназға қаралы хабарды естірткен. Орталық емханадамыз келе қалыңыз 42 кабинетке. Түсінбедім десем, телефонды өшіре салды. Жаңдайшы. Содан мен қайта жаңа номерға мен өзім звандасам, уже телефон отключен. Жаңа номерші. Содан мен жаңа емханаға кім кетті? Мен Маратым кетті ғой. Содан жаңа Маратыма телефонды звандадым. Звандасам 4-5 жол звандадым, гудок кетеді, көтермейді, кетеді, гудок көтермейді. Тұрып тұрсам, бір-біріне қарап тұр, қолдарын бүйтіп алған. Сен айт. Десе, жоқ, сен айтсаң дейді. Ей, сен айтсаңшы, сен айтсаңшы, бір-біріне кидайды осылайша. Сонымен мен түсінбедім, не үшін шақырдыңыздар мені. Айтыңыздаршы, қайда Марат дедім. Қайда Марат? Деп сөйсем, айтпай, ана еркек кісі теріс қарап алған, тоже қаған, бір қаған жазыватыр бұл, жазыватыр. Мен жаңағылардың бетіне қарап, есіктен қайта шығып едім, мен уже жібермей олар ұстады. Ұстады да екінші есікке кіргізді мен. Екінші есікке кірген кезде мен койкада менің Маратым жатыр. Арыс тұрғыны Гүлназ Есенәлиева дәрігерлер оған бірден қол қою үшін бір қағаз бергенін айтады. Алайда көп балалана бірден бас тартып полицейлерді шақыруды талап еткен. Дәрігерлер оған жолдасына ешқандай дәрі екпегенін айтыпты. Алайда бұл ақпарды отбасылық досы Айбол Әбір теріске шығарып отыр. Марқұм Маратпен соңғы рет байланысқа шыққандардың бірі осы досы. Ол кісі айтты, мен капельницада жатырмын. Капельницадан шыққаннан кейін не заттар керек деп соны айтты ба маған. Сол жатқан кезде мен Марат айттым, зым керек, ішеге керек деп айттым да. Гүлназ күйеуі препаратты сынамасыз енгізгендіктен анафилактикалық шоктан қайтыс болды деп болжайды. Арыс аудандық емханасы жесір әйелдің айыбына қатысты әзірге ештеңе айта алмайды. Өкінішке орай ондай жағдай орын алды бізде 25 ноябрь күні ондай жағдай болды. Иә, қазіргі таңда оны сот-сараптамалық жұмыстар жүргізілуде. Сот-сараптамалық жұмыстардың нәтижесін күтеміз. Соның нәтижесі шыққаннан кейін заңдылыққа байланысты жұмыстар жүргіземіз. Полиция қызметкерлері тергеу жұмыстарын бастаған, бірақ Гүлназ дәрігерлер өз қателіктерін еш мойындамай, жалғаса берсе, басқалардың зардап шекпеуіне кім кепіл деп ашынады. 40 жастағы Мұрат Чебутовтың артында 5 перзенті қалды. Оның ең кішісі 1,5 жаста. Қазір олар әкелері соғып біте алмай кеткен үйде күнелтуде. Нұрлан Сұлтанбек, Сұлтан Бақытжанұлы, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.